Тамұқтың тамағына, мүңкірінен кірдің сауалына тойған шығарсың ендігі. Тарт жұмағыңа жұтынып тұрған. Жолың болсын ей! Қандым, тойдым екеуіне де. Сұм дүние абақты ғой санамаға. Махаббаттан маза таппай, жауыздан жаза көрген Мағжанның бір ауыз сөзіне жаным, ділім садақа. Көрдім бірақ көне алман. Қайдағы бір қаңғық білген қағынды, мынау менің сындырмақ па сағымды. Жазығым не? Жазаң мынау болғанда, жазығым не? Арзу айтып ғаламға, қарсы тұрып қамалға, шыққаным баланға. Мен қарағайға қарсы біткен бұтақпын. Майысқан мен сынбаспын. Мақсатыма жетпей тынбаспын. Солай, жолаушым. Сап көңілім, сап. Қай заманға тап келдім. Жолың болсын, жолаушым. Я так устал, мне все равно. Завешу шторами окно. Я так устал, мне все равно. Повстречал я тебя на беду свою, на беду
своим майским вечерам и постоянно только думаю о бесконечности. А мы с тобою просто знакомые. Провожаю тебя до дому я, а я хотел бы узнать заранее. Будет ли у нас свидание? Будет ли у нас свидание? Я постоянно. Қолыңыз неткен әбжілет. Менің де суретімді салыңызшы. Ақшаларың бар ма? Сурет салушы емес, сурет сатушымын дейік. Ой, қыздар, қайда барса қорқыттың көріп кетті. Қыздар, есектің бір жерін жусаңда мал тап деген атам қазақ. Ақшаларың бар ма? Бар болса суретте бар. Жоқ болса жолдарың анау. Ау! Асатпай жатып қылдық демеңіз. Салмай жатып. Әуелі бізге ұнамаймы сіздің салғаныңыз. Әрине ұнайды сізге мені салған. Өзіңнен айнытпай салам. Алдымен жақсылап былай қарап алайыншы. Мен емес. Міне, мына құрбымды салыңыз. Иә, дұрыстап қарағаныз. Міне. Ләззат. Мен сізге ләззат емеспін. Ау, жігітім. Ау. Неменеге аңтарылып қалдыңыз? Әлде бір көргеннен ғашық болып қалдыңыз ба? Иә, біздің құрбымыз сондай. Кімдегі бір көргеннен ғашық болып қалады. Сонымен саласыз ба, салмайсыз ба? Саламыз. Айгүл, қош. Отырыңыз. Отырыңыз. Ал. Онда біз бір айналып келгенше. Е, қаңғыра тұрыңдар. Немене? Қыдыра тұрыңдар деген ғой. Жарайды, біз қыдыра тұрайық. Қыдыра тұрыңдар, иә. Сіз неге сіресіп қалдыңыз? Свинске ұқсап. Енді қайтейін. Енді қалай? Енді бұлай ба, денеңізді еркін ұстап дегендей, кеудеңізді керіп жоқ, мына омырауыңыз алға жіберіп, әлгі омырауыңыздағы мына қоңырауыңызды бұлайырақ кішкене алып қою керек. Қолыңызды алыңыз. Қайда кетіп барасыз? Шуламаңыз, қараңдарсы. Есті қыз ер жігіттің жолын кеспес бұлар, қолын қақпас болар. Өзіңіз бұлай ол жағынан қалай едіңіз? Қай жағын айтасыз? Әлгі ақыл ес жағын айтамды. Ес жидық. Етек бастық деп жүрміз ғой, қайдам әйтеуір. Отырыңыз. Ендеше алуға да салуға да болады екен. Тіліңіз. Тіліңіз тым қыршаң көкен. Менің сөзім емес. Атам қазақтың сөзі. Баяғы қазақ, сол қазақ. Сырты бүтін, іші түтін. Иә. Сонымен Бастайсыз ба? Сонымен бастайсыз ба, жоқ әлде мен? Әрине бастаймыз. Бастағанда қандай отырмыз. Отырмыз. Сіздей сұлу бой жеткен
Атыңыз кім? Оны не қыласыз? Енді бұлай клиенттерімнің аты жөнін білгенім дұрыс шығар деп ойлаймын. Бекер қалған екен. Қыздармен бірге кетіп қалу керек. Болды. Асықпаңыз. Болары болды. Бояу қазысың еді. Сондықтан да еш қашанда, еш уақытта асықпаңыз қарындас. Отырыңыз дедім ғой мен сізге, отырыңыз. Қабағыңызды керіңіз, кішкене көңілдірек. Міне дәл осылай. Қалқамау ашық маңдай, қиылған қасың қандай, нұр шуақ жанарыңнан шашылғандай, қалқамау ернің қандай, ерніңді дермін балдай, байқаймын өзіңде бұлай кішкене кеуілім бардай, қалқамау. Зар шақпа десем, ақын екенсіз. Анда-санда бұлай, ақ қағазға бірдеңені сүйкеп қоятын бар. Әсіресе мынау сіз сияқты сұлу бой жеткендерді көргенде, әсіресе. Сонымен, қазір, қарындас, алдыға қараңыз, иегіңізді көтеріңіз, қабағыңызды керіңіз. Міне дәл осылай. Сонымен атыңызды айтпадыңыз, Түсінесіз бе? Сіздің көзіңізде бір мұң бар, мұң. Жаңа ғана жайдар едіңіз ғой. Қалай болды? Сіздің көзіңізде бір мұң бар. Жаңа байқадым мен оны. Қалай жіберіп алдым, Қалай жіберіп алдым, қазір аспаңыз. Қазір. Қалқамау, қасың қандай. Қалқамау, ернің қандай. Ерніңді дермін балдай. Атыңыз кім? Атым жоқ. Қалай атыңыз жоқ? Атыңыз жоқ болса мүмкін, есіміңіз бар шығар. Есімім де жоқ, атым да жоқ. Қызық. Анау әндегідей ғой. Қалай еді, бір құс бары біздің жақта. Олай емес, әнді бұзбаңызшы. Енді қалай? Bir kız var bizim жақта көкектейін, артында терезенің секектейін, дай. Ей аты жоқ көкек, ей аты жоқ көкек, ойымда шыққасам бар ма менің, алдында терезенің Құлағыңыз әнде, аузыңыз дәмді демекші. Суретші мекен десек, әнші де болып шықтыңыз ғой. Айгүл. Иә. Бұл кісінің ақындығы да бар болып шықты. Құдай бір берем десе осы үйіп төгіп бере салады екен, Қыздар, бері келіңдер. Суретте дайын болып шықты ғой. Ғажап. Тура өзіңнен айнытпай қылып салды. Бірақ бұл суреттің бағасына біраз шығар. Сұлуға сауда жүрмей, сауға жүреді. Көктемде көрікті қызғарнап, сыйға тартқаны болсын, алыңыз. Жоқ. Сіз маған ақша сұрағансыз. Сағыныш? Қарындас, бұл сауданың салты болғанымен де сауғаның арқылы болмайды. Алыңыз. Жоқ, айтыңыз, еңбегіңізде Сағыныш. Айгүл, сіз ренжіп
алмайын десе алмайды. Bir амал табыңыз. Енді қалай енді? Былай, ертең сағыныштың туған. Есімі Сағыныш па? Айтпап кеттіңіз. Айтты. Былай жігітім, тыңдаңыз. Ертең клубта біздің бір қалталы ағамыз дастархан жер. Сонда келіңіз. Ал мына суретіңіз ұсынылған құпия тосын сыйлығыңыз болсын. Чао. Суретші, біз сізді күтеміз. Асыға күтеміз. Күтеміз. Кешіңіз. Сау болыңыз. Сау болсын. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Ал енді тауып көр. Не көп бұл қалада түнгі клуб көп. Сағыныш. Аты Сағыныш. Сағыныш. Ләззат. Ләззат Сағыныш. Қандай ғажап ұқсастық. Сол баяғы тап-таза, мөп-мөлдір, періште кейіптегі Ләззаттың өзі. Ләззат! Жоқ. Мүмкін емес. Мүмкін емес. Одан бері қаншама уақыт өтті. Мүмкін емес. Кеудемнен мұңым арылмас. Алау боп шығар күрсінсем. Қарақат көзді қарындас хабарыңды айтшы. Кімсің сен? Жолың болсын. Жолың болсын, жолаушым. Сүйметші. Қандай әдемі. Солай ма? Бәрекелді. Еліміздің осындай аяулы ардақты қыздары көбейе берсін. Көбейе берсін. Қыздар, жігіттер, бүгінгі мынау найт-клаб, бүгінгі мынау дастархан. Баршасы тек Сағыныштың құрметіне. Браво! Браво! Жеке! Жеке! Аға, керек емес, сағыне болмақ. Керек. Сағыныш, туған күніңізбен бұл Жәкеңнің атынан сізге. Алыңыз. Сағыныш, білесің. Бұны киіп көру керек. Тура қазір. Бәрі қазір. Ой, киме қояйыншы. Рахмет. Қазір киіп көрейік.
Aygül. Bravo. Sarmış. Al. Kızlar, jigitler. Arkanı kenge salып bir отырайықшы, ha? Bravo! Rasta, ya Jackie. Bir günнің құрбаны болсам, bir күнді қуала бұрсам демейтін бе бұрын. Әрине, Жаке. Ақын деген дос деген осындайда өзін-өз бір көрсетіп қалмай ма керек, ә? Әрине, Жаке. Сіз дегенде сөз бар ма? Жігіттер, қыздар, кет дегендеше. Ешкімнің де даттауы жасқандырмас. Жылап келіп өмірден жылап өтер, Жаке. Ақындардың дүние енді аш қалдырмас, Жаке. Қалай, Жаке? Раста, мен сияқты ағалар тұрғанда, мына сен сияқты әмелі. Аштан қалушы ме? Жаке, рахмет, Жаке. Қыздар жігіттер. Ақ көбелек, көк көбелек. Көк көбелек, көк көбелек демекші. Осында біздің көзіміздің құрды көбелектеріміз отыр. Бірін қайын, бірін қал, бірін шекер, бірін бал. Алғашқы айтқанға ат басындай алтын бар. Алтыннан да ардақты. Атадан қалған салтын бар. Міне, қайсың әне жасың? Жеке, Жеке, пожалуйста. О, Боже, какой мужчина! Я хочу от тебя, дочка! Я хочу от тебя, дочку! Nossa, simi, mata. Ai, sinto eu pego, ai, sinto eu pego. Belícia, esse me mata. Ai, sinto eu pego, ai, sinto eu pego. Dağ batmay
Sen jasım gözlerime görüngeşe sağımdan var sabırdan var günüm bakar tanımak var dön olmasa bir görünüşe Şalındırmam, şalırmak var, sağındırmam. Şabıktım var, şabıktım var, barışığımda anık bilmiş. Bir karayda gün var meygen, dilarında şarık güngen. Sağlıktan koy, sabır tapay, günüm batmay, tanımak bay. Tüm olmasa bir görüşe şalındırmay, şavır katmay, Bravo! Күнім сені тым артық болады. Жо. Дастан, кел Жаке. Жолама керек емес. Жетеді ғой. Alınız. Аға, тым артық. Сағыныш, бүгін саған Браво! не Жаке, аузымыз аңқайып, танауымыз таңқайып отырғанда, Жакенің алдымызды орап кеткенін қарашы. Жаке, серілікке дауа жоқ қой, Жаке. Сіз серіксіз ғой, Жаке. Сағыныш, туған күніңіз құтты болсын. Алқа тақтым дегенше, сылаң қақтым десеңші, Жаке. Туған О күніңіз. несі екен ай? Бізді келін болғанбыз. Келіп түйгенбіз. Сенбесеңдер көріңдер. Көріңдер, беріңдер. Жаке мырза, әсіресе сізге айтам. Айгүл, сонда қалай? Әр әнімнің бағасы бір қаралық демексің ғой. Акаш, Енді Айгүл, сен де қызықсың. Қыз құрғырдың 40 түрлі қыры бар. Байқамаған бір пәлеге ұлынар деген екен бір сабақ. Дұрыс қой. Сол айтпақшы, қыздар жігіттер, сіздерге де кезек керек. Қашан келеді достар? Қашан? Жігіттер қазір. Жаке, әуелі Айгүлді тыңдап алсақ. дастан, мен енді жалғыз айтпаушы едім. Кіммен айтасың, мен айтсаңшы. Жаке мен айтам. Айгүл, Да. есіңде болсын. Мен ән айтпай. Мен ән айтқызам. Дастан, Я Айгүл. сені мен айта саламын. Айтсақ айта салайық. Elimde bir parmağında
Салтанат сарайына. Сен қолыңа қондырып арманыңды, жаныңнан қалдырмай жан-жарыңды, басташы бақытты балайыңа. Жолыңда жүрсең де жадырап күлсең де, жүрегім ежелер сен дегенде. Ағайлым ақтаңым ажарлым әппағым, елдің алтамыш жүдегенде. Сен жадырап жайнайсың күлімдейсің, сәттерге сәуірдің гүліндейсің, салтанат сарайына. Сен қолыңа қондырып арманыңды, жаныңнан қалдырмай жан-жарыңды, басташы бақытты балайыңа. Сен жадырап жайнайсың күлімдейсің, сән берген сәуірдің гүліндейсің, салтанат сарайына. Сен қолыңа қондырып арманыңды, жаныңнан қалдырмай жан-жарыңды, басташы бақытты балайыңа. Тағы да кімде қандай өнер бар? Дастан! Сонда менің өтінішім жерде қалғаны ма? О, Айгүл, қандай өтініш? Иә. Шәке, енді мына көмейді етіп қояйық, ақша Есімде өнер жоқ. Жаке, Сонда мен еркелеуге тұрмаймын ба? Анау даная мадонналарды былай қойғанда, мына отырған сағыныштан қай шегім кем? Айгүл. Сіз Сағыныш. төрлетіңіз. Жер жоқ еді. Төрлетіңіз. Мынау кім? Жоқ әлде түнде адасқан түйелер ұқсап бас сұққан біреу ме? Рас, Жаке, рас. Мына түйе түгілі есектер де жүр ғой. Мынау сізге туған күніңізбен. Мынау да сізге. Сізге үлкен рахмет. Ат жөніңізді де білмеймін. Өзіңізді бәрімізге таныстырып кетсеңіз. Сіздің де атыңызды айтып қарқ қылғаныңыз шамалы. Аты жоқ. Ол, мен осылай тұра берейін бе? Отыр дейтін, омал дейтін біреу табылғанша. Отыр. Рахмет. Шақырылмаған қонақ болды ғой. Бұл күнде не көп? Сақалы сапсиған осындай мәжнүндер көп. Жүргендері мешітті сығалап,
Есіктен сағалап жүргендері осы. Дұрыс айтасың. Мәжнүндер кешеде болған, бүгін де бар, ертең де бола береді. Ләйлі барда һәм қайғы барда Құдай ләйлісі мен қайғысынан сақтасын бізді жігіттер. Дастан! Я Жәке. Тыймаймысың мынауыңды. Ойыннан өрт шығып кетпей тұрғанда. Сөз сапасына қарағанда төрт құбылас тең адам ұқсайсың. Мына тозақ оттарындай жымыңдаған түнгі ойнақта сенікі болып жүрмесін. Есіктен кіріп. Төр менікі демекпісің? Болса несі бар? Жәке, Жәке, мен өзім. Ау, жігітім. Бас жаққа барыста бермей бұлай кішкене мәмлеге келейін. Бұл жердің аса басы. Мына тұрған біз боламыз. Бізді кілең асабалармен асау балар отыр екен ғой. Кешіріңіз. Асау балар. Кешіріңіз. О, қыздар. Мен сендерді танимын. Сендерді іздеп менің бір күнім от неге кетті. Ал бір күнде 24 сағат 1440 минут 86.400 секунд бар. Обал. Біреу бұйымын санайды, біреу тиынын санайды, енді біреу ғұмырын санайды, қызық екен. Дұрыс айтасың. Сонымен бейтаныс қонағым. Атыңыз, жөніңізді кейін біле жатармыз. Нұспым Ғазиз. Атандым Ғазиз ақыны бала жастан демек жаңа кезінде қарөткелді басына көтерген ғажайып Ғазиз. Сіз? Жоқ, емеспін. Мен жай ғана Ғазизбін. Ғажайыптардың азайып өткен заманы ғынау қаңғыбас. Сабарша айтсақ мен Мәжнүн, Бүгін кеште дәл осы сәтте Ләйлімнің табылып қалуы ғажап емес. Дәнесінің сорын. Мәжнүн, аққуыңды көлден, ләйліңді шөлден іздегенің жөн болар. Бойыш. Жәке, мен өзім Жәке. Асеке, біз сіз жоқта біраз жерге барысып қалып едік. Ештен кеш жақсы демекші қалай. Жақұт болып жанардатына қалған, жарық күнде біткен бе сірә дәрман, мезгілімнен кеш туған, кеш жемедім, кешігемде жүремін сыбағамнан. Кешкенім рас, кешкенім рас. Сағыныштың туған күнін естігенімде рас. Ақмақ бас аяқтың соры адасқаным тағы рас. Ана сурет, ана сурет. Өңмен түстің көшірмесі ғана. Ал көшірме өнер емес. Нағыз өнер Құдай шебердің қолында. Сағыныш ананың ақ сүтін емген Алланың жаратылысы, ал жаратылыста жалғандық болмай. Жалғыздық болады, жалғыздық. Жалғандық жанның әлегі, жалғыздық әннің әлемі, жаратушы иеміздің жалғыз сұлулығы. Жанарыңда жаз күні жайнағандай, таңдайында таң құсы сайрағандай, балдай тәтті лебізің балбыратып алып секі тамырды жайлағандай, бір мінің жоқ, сызылған тал бойыңда, қатар өскен ұқсайсың талғайынға, қай жігіттің бүйірі маңдайына, қай жігіттің қарайсың хал жайына, күн нұрынан нәр алған гүлім менің, көз келсе де хақың жоқ сарғаюға. Сағыныш! Сенде арман жоқ. Айкөй! Жоқ. Өлеңіңізде мен жоқ қой, бірақ мына саптама етіп киген еспір түрлі оғаш көрініп тұрғаны. Етік қанша? Етік бе? Бұл етік мені кезінде әбден тепкілеген. Қазір мен оны тепкілеп киіп жүрмін. Қасақана
Қасақана қарындас, қасақана. Браво! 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 Кешегі келген тоқалдар шөмеш алып қоқаңдар. Аға, мына немені тынна қалдырма деп бар. Ғазекем десең дұрыс болады. Ғазеке, кешір. Айналай. Саған қазір мәжнүннен артық сөз таппай тұрғаным. Сонымен как былай. Мен ақын емеспін. Және әнші демеспін. Бірақ ау демейтін қазақ жоқ. Бірақ екі сөздің басын құрап, өлең шығармайтын қазақтан да жоқ. Солай ма? Солай. Өстіп қой. Қыртып та, құртып та жүргеніміз. Шетімізден іріміз, ұлымыз. Өнердің қолымыз дейтін біреу табылса шіркін. Мына неме құйысқанға қыстырыла берді ба? Біз сияқты арықтырықта құйысқан болмайды. Құйысқанда мынау сіз сияқты болымды бозымға, толымды қыз талаққа бітеді. Ей, бала, осы тұрған жерінде қазықша қазы. Жәке, қажет емес. Кешір сағыныш, кешір. Бұлар сияқты, бұлар әлбеттенді жұрдай. Бұларың кім? Бұларың кім? Айтсаш, бұларың кім? Біржан, Ахан, Абайлар ма? Жоқ әлде Ванков, Калмыков, Кастиев ма? Кім? Короче, бала, сенің Абайдан нең қалды, я? Абай сенің нең қалды, а? Bir kal kule. Gvazdika. Bir hızlı sürenin kızı var. Sen kimsin ya? Çekil. Атын айтып, түсіністі дегенім ол. Әйтпесе Абайдан әдірі қалғанымыз қашан. Сенің де, менің де, бәріміздің де. Мынаған доғыр. Кеше. Олай болсын. Дастар. Ана жерде не мен, не ол кететін болсын. Жәке. Ал мен кетпеймін. Кетем десең есік анау, Жарқын мырза. Айгүл, еш барма, биылмей. Отыр, Thank you.
Қайран абай, тағы да шықтың балдымнан. Мен иттей жан кешті мәжнүнмін. Жоқ. Көкбөрінің көгөт сөгілген ұрпағымын, ұрығымын. Қайран, жендеттерге жем болған менің ләззатым. Арсыздарға таланған менің асылым. Тоқтат. Ей! Тоқтат! Atın! Қарагөз. Тұрарына! Деген Мұхамеджанова. Айдос! Театр және көркем сурет институтында. Орысшан қалай? Мен қазақтың қызымын. Сондықтан да сіз қойған сауалға мен тек өз ана тілімде ғана жауап беремін. Ал Қарагөз қарындасым, алаңға шыққанша итегіңді жинап үйіңде неге отырмадың? Қазағымыздың жігіттері жеріміз үшін, ата-бабамыздың рухы үшін, еліміздің тәуелсіздігі үшін ұран тастап жатқанда мен үйде жата алмадым. Жата алмады ғой? Иә! Жата алмадың? Жата алмадым. Енді şimdi жатқызамыз. Әкетіңдер. Ей! Анасыңдар ғой! Қойысыңдар! Ей! Следующий! Әскерилерге тас атқанда, қайдағы бір қанат сөздерді жалдатқанда, бізге шүрегей емес, бірегей керек деп көк көсінін көтергенде сен емес, басқалар болу шамас. Солай ма? Солай ма деймін мен сыға? Жалынғанға қараңға жарым жанға жалмауыздар жаһанды жайлайды екен дүниенің қауызы тарылғанда. Есіңде болсын, көппен көрген ұлы той. Көппен көрген ұлы той. Көппен көрген ұлы той. Көрмейсің ба? Көрмейсің. Күгеннен мұсалып кеткен көрген сіздемелерді айтасың ба? Не болды ақыры? Не болды? Бір қаңырақ, бір қансыз қалды емес пе шетінен? Сендерге аз білдің бе? Жалма, үйеңді ұямды жыл. Қайыр жарман, қаңғы бас қиялды ұмыт. Кімге керек бұл күнде Құдайым-ау, үркек ұят узар ұяңқылық. Көсемнен қорлықты
көсеуден зорлықты көрер күн туса, оған да біз кінәліміз бе жастар? Біздің кінәміз не? Жай! Тұр! Сенің көсемің кім? Көсемің кім, а? Айтайын білек! Ұста! Күнәлік. Бәрі назарында халықтың. Ажарында алғаның. Күнәңді. Жазаңды Алла берсін. Аллашының ашып аузын. Қала! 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 Қоздай қоңыр, тобырдай бірімізді қалып деп, а? Осыма қал! Кәм қала? Мәнен өкімет қал! Білдің бе? Следующий! Кто следующий? Служу Советскому Союзу! Қадірлі көрермендер, Сен не жылап отырмысың, Сағыныш? Жоқ. Жоқ. Жай әншейін. Марқұм анам жақында қайтқан. Оның үстіне Ғазиздің салған суретіндегі менің бейнем анама қатты ұқсап қалған. Сағыныш. Барыңызшы дедім ғой мен сізге. Адам деген өзінің туған күні қуанышын тойлап жатқанда жылайды емессің, а? Жоқ, кешіріңізші. Кешіріңіз. Марқұм анам жақында қайтқан. Оның үстіне Ғазиздің оқыған өлеңі тура анамның айтқан сөздері сияқты. Сіз бара беріңіз. Ұят болды. Айгүл мен Дастандардан ұят болды. Олар неге тым тырыс? Бәрі кетіп қалды. Қалайша? Солай? Қалай? Солай. Поштаспастан бірінен соң бірі кетті де қалды. Ту! Бағана мен айтпайсыз ба? Неменеге шыға қоймен? Ту, ұят болды. Әсіресе Ғазиз ағадан. Ғазиз аға. Ғазиз! Тағы да сол Ғазиз! Бәрін бүлдірген
Осыңын ал әлгі. Айгүліңді тым шошақайма деп бақ. Ал сіз ше? Сіз неге қалдыңыз? Мен бе? Мен сен жабырқап жылап қалғаннан кейін мен сені қалай жалғыз тастап кетемін, сағыныш? Оның үстіне екеуден екеу қалыппыз. Анам марқұм айтушы еді. Алладан қайтсын деп. Сізге Алла разы болсын. Өзіңіз қоймай болған. Жоқ, сағыныш, бұл не деген? Бұл сенікі. Білесің бе, сағыныш? Менің айтайын дегенім басқа. Астанаға жол жүрейін деп жатырмын. Жаңа қызметке шақырды. Сол жол жүрердің алдында орай түсіп тұрғаннан соң өзіңе бір өтініш жасағым келді. Әрине, егер қош көрсең, менің Айта бердім. айтсам сол. Сенің ана дос құрбыларыңмен көңілінен шыққан жоқ. Шеттерінен шектеулі. Мен өлеңнен басқа дымы жоқ. Жастар ғой енді, олар да біз сияқты. Ол байқұстарда не болсын? Ата-аналар ауылда. Ал ауылдың жағдайын сіз білесіз. Мәдениетке қайыршы демеуші ме еді біздерді? Баяғыда. Мәдениет. Қазір қоғам басқа. Заман басқа. Түсінеміз, сағыныш, заман басқа. Қазір етекжеңді сүйретеді емес, етекжеңді жимайтын заман. Алма піс, аузыма түстің уақыты баяғыда өтіп кеткен. Сонда қалай? Күн көру, нан табу үшін оқуды тастаймыз ба? Сағыныш, сен әрине кешір, бірақ көңіліңе келсе айтайын. Сендердің оқу деп оқып жүргендерің оқу ма? Анау Оксфорд, Кембридж тым болмады деген көзге мынау біздің болашақ болмаса, сендердің оқып жүргендерің. Сіз де айтасыз аға. Бізді ол жаққа кім жіберіп жатыр екен? Оған кімнің ата-анасының шамасы жетсін? Анау жоғары жақтағы мақтылардың байбатшалары болмаса. Әрине дұрыс айтасың. Дұрыс айтасың, Сағыныш. Білесің бе? Байқайын, сен мені аса бағаламайтын сияқтысың. Мен де сол жоғары жаққа кетіп бара жатқанмын, Сағыныш. Білесің бе? Мына менің де қолымнан талай нәрсе келеді. Жүрші. Сағыныш. Жалпы оқыған басқа. Заманның аяқ алсын көңілге тоқыған басқа. Түсінеміз? Қазір өз күніңді өзің көрдің заманы. Қазіргі заманның бұлжымас үш ұраны. Оқу, тоқу, шоқу. Міне! Заманның үш тұтқасы да осы үшеуі. Тұмсықтың бәрі шоқиды. Қарға да, құзғын да, бүркіт те, қыран да. Аяқтының бәрі тебет. Ешкі де, серке де, теке де. Құйрықтының бәрі тұғыртақ іздейді. Ақын да, әкім де, қара да, хан да, қатын да. Тұмастырып жібердіңіз. Ақын мен батырлардан не шаруаңыз бар еді? Ақындар? Ақындар? Сол бір тілімен жағына сүйеген сүмелектерді соққанып сүймейді. Қазір жүр ғой. Тісінің арасынан суы мен уын сорып, іш құса болып, үйді шеттерін өліп жатыр. Міне, батыр! Батыр, бар ма екен солар осы қоғамда, ә? Бар болса қане? Болған күннің өзінде де батыр бір оқты. Қоғам, қауым, заман, дауыл,
қарсы келгеннің бәрін қағып тастайын. Бітті. ішіңізде талай нәрсе болып жатыр екен ғой. Заманың түлкі болса тазы боп шал деп бабаларымыз баяғыда айтқан. Оның үстіне Сағыныш. Жалпы бәрі жақсы. Құдайға шүкір. Сен Құдайға шүкір. Қалтам тоқ. Көйлегім көк. Күлсем көңілім. Мінсем көлігім. Біле білсең Сағыныш, сол көліктің де, көңілдің де ешқайсы мұна сенен аямас еді. Түсінеміз? Мен сізді түсінбедім, аға. Неге менен сіздің әйеліңіз бар, бала шағаңыз, нақты үйіңіз бар? Тоқта. Қане, әуелін надан алып қойып, сосын қалған... Рахмет. Бұған менің тәбетім тартпаушы. Қайнан қыстап қайтесіз. Рахмет. Жалпы менің де аса зауқым жоқ анау әумесер ақындар мен сүмелек суретшілер болмаса. Осы сіз неге ақындар мен суретшілерді ұнатпайсыз? Сағыныш, біле білсең, ақындық әр қазақтың қанында бар. Мұна менің де қара сөзден құр жаяу емес екенді байқаған боларсың. Әр заманның өз сұрқылтайы болады. Әр нәрсе өз уақытысымен. Біле білсең, қазір заман ақындардікі емес, әкімдердікі. Кімнің қолында билік, соның басында бақ. Ұятты болса айтайын. Кімде құйрық, соның астында тақ. Пәлсапаңыз қызыр екен. Бұл сендер реферат жазып басын қатырып жүрген пәлсапа емес. Бұл қарапайым өмірдің заңдылығы. Сағыныш, біз не айтып кеттік? Сағыныш, жалпы мен сенің көңілің түсіп жылағаннан кейін жай әңгіме болсын деп айтып отырғаным ғой. Әйтпесе бұл жерде айтылатын әңгіме емес еді. Сағыныш, білесің бе, сен сондай. Мен қандай екенмін? Мен аңжақ жуас, бейшара, солай ма? Жоқ, олай емес. Сағыныш, сенің ішінде бір сандық бар, ешкімге аша бермейді, тек оның кілті оның... Кімде? Өзіңде. Тек әзірге өзіңде. Әзірге. Мен сізді менің туған күніме келме десем, сонда не мынаның бәрі, дастархан бәрі сол үшін мен... Жоқ. Маған ештеңенің керегі жоқ. Сағыныш, менің саған деген мейірім, саған деген ниетім, саған деген көңілім. Ай, жеріңіз, Ғазиз аға! Ғазиз! Ғазиз ба? Рахмет сізге! Бәріне рахмет сізге! Ғазиз аға! Ғазиз аға! Ғазиз аға! Көреміз, Ғазиз аға. Алло! Здравия желаю! Здрасте. Короче, Баке, әңгіме бар, сөйлесу керек.
Жігіттер, шақырдыңдар ма? Иә, кел. Жігіттер, не білдіріп қойдым? Үстімнен арыз шағым түсті ме? Жоқ әлде сағыныш? Сағыныш. Ей, сағынышың деп. Үйіндегі ұрғашың ба? Жоға, ол қайдан болсын менде? Ұрғашы. Айтпақшы осы, ұрғашы деген сөз қайдан шыққан? Ұры, қаш дегеннен бе жоқ әлде? Ұр, қаш деген екі сөзден бе? Қалай білесіңдер, жігіттер? Мынау бізді мазақтауға көшті ғой, Балғын. Тойсын, Мәжнүн. Шаңыраққа қара, қайда тұрғаныңды білемісің? Мәжнүн! Мәжнүн емесің, тілі қыршаңды. Осы сендейлер ғой көбейіп кеткен бүгінгі заманда. Иә, заман. Жақсы атылған заман. Жаманы сатылған заман. Еркегі қатыннан жаман, қатыны шатылған заман. Ұлдары ұрынған заман, қыздары қыдырған заман. Түліккөдей құбылған заман, түгелдей жығылған заман. Заман. Жолдас генерал, сіздің тапсырмаңыз бойынша. Босатыңдар бөлме. Қаппала. Иә, сақал сабазың. Не күлтілей басында? Соншама сарнайтындай, әлде біреу іздемеспісің? Мәселен ки қоғамға, өкіметке, заманға, Көзтаятындай қамданып, қомданып, найқалып, шайқалып қапсың ғой. Мәселен ки, борсыған сасық судағы борсық құқсап. Свадебный генерал, Қар қолымды! Кешіріңіз. Сөзі қай жерде тұрғанын білемісің? Екеуміздің қайта қауышқанымызды қарашы. Араға қаншама уақыт түсіп кетті, Сен ол кезде бар болғанын, О, капитан едің. Солай ма? Одан сен ана Жәкеңнің намысына не кетің? Кімнің? Жарқынның намысына не кетің? Солайшы, қарап тұрып, түрмеде шірмелетіңді білемісің? Түрме деймісің? Иә. Қорқпақпысың түрмемен? Оны да көріп алғанбыз. Сен әуелі менің сауалыма жауап берші. Сен бар болғаны айт десе айтаққа, қайт десе қайтарына келетін капитан едің ғой. Солай ма, жолдас генерал? Айылың жиден көрме саған. Қимасаң жирғам. Сұрақты мен берем, жауапты мен алам. Білдің бе? Шаңыраққа қара. Шаңыраққа. Барлық мәселе осы шаңырақтан шығып тұрған жоқ па? Шаңырақтан қаншама қан сүйілді, қаншама тағдыр қыршыннан қиылды. Желп-желп еткен желбауыңнан садаға кетсең болмай ма? Сол қасиетті шаңырақтың сен неме?
Мен. Кімсің? Мен. Осы күнге дейін өлмей, қалай тірі жүргеніңе таңғаламын. Тірі жүрмек, Алладан, өмір сүрмек, пендеден. Билікке қолы жетсе, қарапайым халықты бидайдай қуыратын қуыршақ құдайлардан сақтасын, Құдай. Еске түсірші. Қарагөз қазақ қызының омырауын дар-дар жыртып, шашын ала сүйреген ана есірік шағыңды еске түсір! Шала жаппа! Ол мен емес! Сен өзің не оттап тұрсың? Есуасы есірдің еме? Маған не есің? Қара, танымысың? Жоқ әлде, тағы да, есіммен танымысың? Қара! Танымай! Өтінем сен, өтінем. Аяғына жығылайын. Есіңе түсірші. Есіңе түсірші. Кешкілік, жатақхана. Ит жетектеген екеу. Тостағандай көзімен томсырая қадала қараған аққұба бойжеткен. Арпылдаған ит, саңқылдаған бұйрық. Еліктей қызға еліре тап берген екі жендет. Үшінші қабаттан қарған қыз. Еске түсірші, мен сенен өтінем. Сол екі жендеттің бірі кім болатын? Кеше капитан ба жоқ әлде мынау мұрты маймаңғаз генерал ма? Өтінем, сенен есіңе түсірші, өтінем. Сен мұны қайдан шығарып тұрсың ей? А? Жаңа ғана сайтанның сапалағы келіп, менің құлағыма сыбырлап кетті. Сол кеше капитан, бүгін мынау мұрты маймаңғаз генерал деп, құлағыма сыбырлап кетті. Оттапсың. Сайтанның сөзі түгіл өзі де жоқ, білдің бе? Қателесесің, жолдас генерал. Служу Советскому Союзу. Қателесесің. Аллалды мен ібіліспен періштені жаратқан. Одан кейін адам атамызға лайық болсақ, мынау сені мені. Ал ібілістің сүйкімсіздеу бір аты Сайтан. Сайтанның өзіңе тапқан екесің ақымақтар. Айтқанның бәрі жалған. Жала! Қашпа, саспа. Қолмен істегенді мойынмен көтере білуді бір ерлік. Сондықтан да мойында. Нені? Мойында. Нені? Мойында. Нені? Алла алдындағы қылмысыңды, мынау қарапайым халық алдындағы жазаңды мойында. Мойында. Мен тек қана бұйрықты орындаушы ғанамын. Кінәлі де жазықты да мен емес. Сонда 12-де бір гүл ашылмаған, анау қыршын кеткен қарагөз қазақ қызының обалына кім қалмақ? Әркім ажал құрбаны. Заман келсе заманның да басына әңгір таяқ ойнайды. Қалай бұлтақтайды мынау міскін генерал, қолында қан, төрінде құран. Ұштаныма тіл тигізбе.
текке құрып кетесің. Заманға жаман келіне. Заманда жаман келіне. Қайран абай. Не айтпай жазды дейсің? Оның үстінде заман басқа, заң басқа. Бауырым, қайталап айтам. Мен осы күнге дейін тек қана бұйрықты орындаушы ғанамын. Ар мен ұят ойы болмаса, өлілгенше екі қолың қан жоса, биліктің ләппай тақсырына айналған адамға қара көз қазақ қыздың құны сөз боп па жарайды. Жарайды. Екеуміздің әңгімеміз жараспайды. Шамаң да жоқ, шараң да жоқ. Мен кеттім. Қайда? Мен сені ешқайда жібермеймін. Есіңде болсын, жолдас генерал. Жыланды 40 кессе де, кесірткедей қауқары бар, бірақ 1000 жыл түрмеде жатса да шын дейді. Ақиқат арымайды. Соны құлағыңа құйсаң етті. Ал кеткенім кеткен, сен менен ұстай алмайсың. Өзіңе не керек? Айт. Маған ақиқат керек. Хайуандықтан жалықтым. Ақиқат. Анау маңдайшадағы Құранның сүресін білесің бе? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Күл хуаллаху ахад, Аллаху самад. Ләм ялид, ләм юлад, ләм якун лаху куфуан ахад. Жазаңды Алла берсін.
айтшы, жаңа ғана сені бір көрікті қыз іздеп жүрген. Қандай қыз? Сағыныш па? Білмедім. Жаңа ғана, ой, кет. Екеумізде бір аспан, көкжиекте ұласқан, ай жұлдыз аппақ гүлдей бір ашқан. Екеумізде бір жауған, ақ қайыңдай ырғалған, жауқазындай жаңа ғана гүл жарған. Жаратқаннан жалбарынан сырайып, екеумізге бақыт берші Аллайым. Көзімді ашсам тек бақыттан жылайым, көзім жұмсам тек бақыттан жылайым. Екеумізде бір тілек, екеумізде бір жүрек, ұрғызындай жүрші жаным, бір